Эфирде Карашешеркеш өкмөт теле радио компаниясынын ногай бөлүгү беремиз соңку кабарларды. Коронавирус инфекциясынын жаңы штампы бүгүнкү күнгө республикабызда өршүп барады. Кантар айынын 28-инде айтылган ногай акын Альбий Романов 60 жашына толуп. Түнөвүнлөрдө өлүмсүз ногай шайыр Кадриядын өнөршүлүгүнө багышланган үч топламалы китап дүйнө көрдү. Москвада Россия Федерациясынын Коршалау управлениясынын Миллет орталыгында Карашешеркеш Республикасынын 100 жылдыгына аталган көрсөтүүнүн ашылуу болду. Бу көрсөтүү Россиянын Коршалау министри Сергей Шойгудун каршылыгы менен уюмланган. Онун барысында Карашешеркеш Республикасынын башчысы Рашид Темиризов, Россиянын батыры Юнусбек Евкуров менен бирге Карашешеркеш жеринин өкмөтлүгүнө 100 жыл деген экспозицияны көзлөп чыктылар. Мында ерли халыклардын бай маданияты, адеттеги миллет аракеттери, эстеликтүү медальдар салынганлар. Сондай болуп, кавга замандагы экспонаттар да караушылар алдына тизилгенлер. Коронавирус инфекциясынын жаңы штампы бүгүнкү күндө республикабызда өршүгүп барады. Ауырытагандардын саны да кошулады. Журтубуздун мектептери, жогору окуу ортолору 2 жумалык карантинге кеткенлер. Сол маанайда республикабыз боюнча Роспотребнадзордун жетекчиси Сергей Бескакотов жашоочулардын эслерине яны салат. С сегодняшнего дня находиться дома, если вы были в контакте. Эгер дейм ауырган адам менен айкаскан болсаңыз, үйдө коршаланып, төгөрөктөгүлөргө юктурмас үчүн 7 күн олтурмаа тийисли. Буйрукту граждандар менен медициналык колукчулар тутпаа тийисилер. Звонок о том, что он был в контакте, ему нужно находиться дома. Это касается медицинских работников, контактных больных в лечебных учреждениях, ну и всех остальных, кто контактировал с инфекционным больным. В нашей республике, начиная с второй недели этого года или первой рабочей недели, наблюдается рост заболеваемости новой коронавирусной инфекции. Если сравнить с цифрами заболевших, которых мы выявляли в течение суток до конца этого года и в начале этого года, то заболеваемость у нас выросла более чем в два раза. И, к сожалению, этот рост сейчас продолжается. COVID-19'dan korşalanuu üçün vaksinatsiya nöşün kerek. Vaksina alganlar marazdı kalay basınan keşediler. Bu en baska sorularga yawapty Dagistan Respublikadın sıylı vrachı Sakinat Şuraeva, jurnalist Emir Otevaliyev pen bölüstü. Virus omikron mutirует, orşa aytkanda da. Olar türlünödüler zatları. No türlünse de sorunu vaksinatsiya etken adamlar тыныш кетеди о затлар, жеңил кетеди ол ауру. Ауыртуу. Вакцинация этпесин, ол ауру менен аурма болот, конечно, ауыр кетер ол ауру. Солок вакцинация, солок спутник, солок затлар бизге эткен вакцинациялар бәрде жетиштедилер шо омикронго. Вакцинация этиңиз деп мен сизге кеңеш беремин. Неге десе, али ол ауру күшөнөтүр. Бар жерде де, тек бизде туу, ар балдар да ауырыйды, үйкөндөр да ауырыйды, яш кичкелер да ауырыйды, бәрсе да ауырыйдылар. Биз өзүбүздү сактоо үчүн, айылыбызды сактоо үчүн, балдарыбызды сактоо үчүн бизге керек обязательно шубру вакцинация деген. Келиңиз вакцинация этпеге. Биз өзүбүзгө өзүбүз көмөк этпесек, башка бирөө да бизге көмөк этип болмайт. Вакцинация эткен соң 6 айдан соң сіз келмей керексіз ревакцинация етпеге. Ревакцинация деген ол обязательный зат ол. Потому что вакцинация етіп тұрып қойсаңыз, оны соң сіз ауырмады боласыз. Но ревакцинация 6 айдан соң обязательный керек. Келіңіз, пожалуйста, ревакцинацияға. Өзіңізді сақтау үшін, әйеліңізді сақтау үшін, балаларыңызды сақтау үшін. Алдыдағы беруде вакцинацияда өткен адамдар өз ойларымен бөлісіпдер. Вакцинадан қорықпаймын. Бала заманда менімен теңілерге көтерісіне де етілген прививкалар. Шешектен де етілген, қызылшадан да етілген.
Сөйлөгө коронавирустан мен ауырдым. Қата ауырдым. Сонна соң мен бір 4-5 ай озғаннан соң барып прививка еттірдім. Спутникке еттіргенім біріншісінде, екіншісінде еттірдім. Еңіл көтердім. Прививка еттіргеннен соң бір ауырғандай болдым, еңіл озды. Міне 6 ай өзетір барып еттірдім. Яса демлерге тілегім, еттіріңіз, абайларды, ақайларды аяңыз. Көтірісіне де прививка еттірсе, бір тоқтяк борсосы марас. Аяулы ауыл яшаушылары, мен сізді бәріңізді де вакцинация етпеге шақырамын. Неге десе, біздің әлі бәр ердеді бұ ауру көбейеді. Мен өзім вакцинация еткемін, балларым да еткен. Солу көрі, мен көшілі ауырмадым. Балларым да ауырмады. Аурсақты еңіл аурудық. Әлі бәр ердеді вакцинация ақында айтады. Вакцинация етпегі керек. Мен сөйтіп ойлаймын, емсізді шақырамын. Міне әлі біздің ауылда, мен Қарағаста яшаймын, көп әдемлер бәрі де еткен. Менің іс жолдастарым да еткен. Солу көрі олар бәрі де істе құлықта үрілер. Ауырмайдылар. Ауырса да еңіл үрілер. Қорқпаңыз, еттіріңіз. Доқты сізге бәрінде айтар. Кімге етпеге керек, кімге етпеге керек тұғы. Ауырмаңыз, еттіріңіз вакцинация. Хәлде білгерін, мен сізді шақырамын. У меня в данный момент гипертония. У меня процесс того, что я болею, у меня сахар. Конечно, я считаю, что для этих болезней необходим этот процесс. Поэтому я сама лично вот сейчас в данный момент прошла и ревакцинацию. Түркия қыралында яшайтаған бауырдасларымыз Ноғайдың белгілі әлімі тарих ілмілерінің докторы Хусиннің ұлы Рамазан Керейтовтың «Ата сөз тәрбиесі» деген кітабын түрк тіліне аударып баспадан шығардылар. Бойкон Құлық түрк ноғайлардың ямағатшылық қозғалыстың етекшісі Джемил Судбаш, ем ноғай мүлеті үшін шолпа түсіп жүрген адемлер өз мойнына алдылар. Ноғай шаты атасөзі тәрбие негізі болған асарды Джемил Судбаш кирил алфавиттен латын алфавитке әм ноғай түркчесінен Түркия түркчесіне көшірген. Асар ноғай атасөздеріні этнопедагогтардың дөңгелегінде қолға алып, ноғай түрклерінің яшағы қарауын көп беттен көрсетеді. Асардың атына қарап, біріншіле кітаптың атасөздердің орталығында кепленгені ойланса да, асар ноғай атасөздерімен бірге ноғай айтуларын, йырларын, бала ойынларындағы айтыстардай көплеген халық әдебиет элементін мысалдайды. Асар ноғайлардың өткен мезгілінен туу ән үйрену, мен қызықлы әдеттерден алып, ноғайларда айрым күмен байрамларға дейін, халық мүшелдінен алып, халық әмнешілігіне дейін, ноғайлардың қазан үйінен алып, халық экономиясына дейін, халықтың көплеген ілімі элементтерін ішіне алған. Ноғай түрктеріні, ән күлтүріні тереннен алып, ортаға салған. Кітап ноғайлардың тәрбие ясуқлары, туған елдің ері жәннет, суы шәрбет, тәрбиеда ноғай той адетлері ән мүшел байрамлары, ноғай айәлі ән ноғай емағаты, ән тамамна бөлімлерінен кепленеді. Бірінші кесек, ноғайлардың тәрбие ясуқларында язушы, ноғайларда халық педагогасының, тереннерден келгенін, баладың дүнияға әнеуі мен бірге ноғай тәрбиелау ясуқларының баслағанын білдіреді. Бұл бөлімде ноғай әйелдері үшін баладың бағалы болғанын, ямағатта баладың туғанының сүйілгені баста болып, баладың тәрбиелауында ана әм атадың борышлары, ата әм анадың балаларына қалай үлгі болаяқлары, баладың тәрбиелауында ясалыяқ тәрбиядың құнты әм сондай басқалар қолға алынғанлар. Бала тәрбиелаудың тапсыз әм яңылыс біреулінің себеп берегі келіксізлер, ата сөздерімен ашықланғанлар. Атадан көрген оқ йонар, анадан көрген тон пішер. Uyadanı körse uşkanda sonu eter. Balası yamandın, atasının tüyü üstünden it yığar. Bu bölümde Nogaylarda boğan atalık adeti, Nogay ayellerinde kız emmer baladın tutkan orunları, kız konak, oğul asaba, kız balalarga ayel adetlerini üretken mektep bolup sanalatagan basnalı adeti, kız balalar üçün ideal kılık kızday kılıklı bala terbiyalavında tatlı tildin kuntu, atasözleri em aytular men aşıklanganlar. Ramazan Atamız bu kitabında baladın terbiyeler yasaklarını tek ayetlerle
tapaklarla bayramızla anlatıp kalmayı, burun unogaydın yaşavı, adetleri, kültürü, madaniyeti hakkında kızıklı ritüallardı, köpüsü bugün yoyulup ketmeye başlangan baladın kılığının emnizamının kepleniminde, atalık adetinin, besik yerlerinin, baslanım adetinin, tuğal elde alallıktan, at atalıdın, basketeludun, tırtma adetinin, tahta kurşak adetinin, bala oyunlarının, palakadın, nekelik em üylenildin, kıl aydırıldın, en baskalarının kalay baha yeri bulganını aşıkla baytadı. Rahmetli ağamız bu asarını maka 2013 yılında Nogay konferansında Atayurt'ta bulganında savbalat verdi. Kitapta okuganda, kitapta yazılgan bir kesegini bilgenimiz, bir kesegini ata anamızdan esitgenimiz, bir kesegini eş bilmegenimiz, kızıklı en bahalı Nogay adetlerinin bugün yoyulmaya başlanganını korup, kitapta Anadolu Türkçesine koşulmaya oylandık. En so öktemli is maka nasip oldu. Ramazan ağamız kitapka so atasözümün baslaydı. Elinde 50 yıl açlık olsa da el adetini mutba. Ramazan ağamızın tarihteki nogaylardan seyri yaşamları hakkında, maneli adetleri hakkında, bahalı kültürleri hakkında, bay madaniyatları hakkında kaldırıp ketkeni altın asarlarını saklap, onlarda keleyik nesillerde seninmen yetkermeye gerek biz. Ömrü boyunca nogay tarihimden kızıktıngan, nogay etnografyası tarmağında kâr şekken, nogay halkı üçün yana vurgan, yakın alemimiz Ramazan ağamızdan yatkan yeri yarık olsun. Olsa reklamadın vakıtı son, beruğumuzda barırarımız. Не пропустите, в Минеральных водах сельскохозяйственная выставка «Агрокавказ». Огромный выбор техники, СЗР, семян и удобрений, продукции для животноводов. 300 участников и экспертов агрорынка. Со 2 по 4 февраля в выставочном комплексе «Минводы-экспо». Ангажемент. Выгода 30% на модульный диван из Сан-Паоло со встроенным баром весь январь. Перезагрузка легендарных трендовых диванов. Еще больше мягкости, еще больше комфорта, больше дизайнерских открытий. А главное, все это будет актуально и через 10 лет. Ангажемент. Мебель. Интерьерные решения. Город Черкесск. Улица Октябрьская, 392. Қаңтар айының 28-інде айтулы Ноғай ақын Дагестан Республикадың сыйлы артисті Альбир Аманов 60 жасына толады. Былтыр язда ол өкінішлі дүниеден тайды. Ама бұл адам Ноғай халықтың есінде әлі де көп жылдар яшайық. Біздің корреспондент Фарида Сидахметовадың сюжетін қараңыз. Бірінші кере сахнада Ноғай халқы Альбир Амановты 1991 жылда Ноғай ордадың Емедіге батырлық дестанының 600 жылдық мерекесінде көрді. Емтік Ноғай халқы туыл, бұл ұлы байрамға ийылған бар қонақлар, салай дүния белгілі әлімлер, эпасты, күнтуар халқлардың тілін, тарихын, әдебиетін тергеушілер, Альбидің жұмсақ дауазы, домбырады ұста шашерткені қараушылардың естерінде көпке дейін қалды. О заманда байрамға келген Қарақалпақстанның телевидениесі де оны соғып алды. Сол заманнан алып, Альбир Амановтың аты тек Ноғай халқына туыл, көплеген түрк тілді халқыларға белгілі болды. Бас деп, Асламбек Сұлтанбеков, мен оныменен
biz kurumentu saloy noğay halkımız küyüzdünümüz. Domradı en de büyük dereceye götürdü. Saloy Türk dünyası domra diye niye kenin? Bildi. Bildi. En onunla kosulup noğaydı yaşaydı noğay bar elde yaşayarken bildirdi. Әлби Әләнай үкмет фольклор этнографиялық ансамблінің ершісі болып, ақыр түрлі ерлерді концертлермен болған. Өзінің сесімен көплігін тыңлаушылардың еріклерін іріткен. Ең біріншілерден болып, ол ортеке халқ ойынын яшауға ендірген. 2005 жылда Әлби Романов бірінші кері Қарашай Шеркеш Республикасына икон концертімен келген еді. Мен сол концертті өзім ерізгімін. Ем концерт құтылғаннан соң Валерий Сеперұлы Казаков Әлбиге Ноғай халықтың ақыны деген атқа шатламады. Ем алтыннан құйылған түйме домбырады сауғалаған есімде. Елдан елға Әлбидің ұсталығы өсіп барды. Ол тек ерлап қалмай, ярасықлы аңларды да өзі язатаны еді. Bizim ayamaysın deyen yerimizdi tek Resey'de tuğul, saulay dünyada yaşaytağın oğaylar yırlaydılar, em sığlaydılar. Drama teatrının sahnasında bolğan Әлби Романовтың 50 yıllık merekesine bağıslanğan konsertke noğaylar tolıp yılgan ediler. O zamanda Әлбидің anası da, Қанби ағасы da sau ediler. Әлбидің anası бұрынғы сазларды көп білген, домбыра шерткен, сол ұсталыққа Әлбиді де үйреткен. Yıllar ötüp, Әлбидің тәрбиеленушылары да өсіп кетілдер. Яс ерші Ариф Темировпен бірге Әлби маға студия қонаққа келген еді. Әлби Романов бір тоқтаусыз құлы өтіп келген едім. Бір 5 yıllar артта ол өзі домбыра ясап үйренді. Оның еткен домбыралары сөлі ноғай үйлерді ең сыйлы төрлерде сақланадылар. Қарашай Шеркеш Республикасында болған көплеген амаламаларда Әлби қатынасқан. Ноғай дауысы газетінің 80 yıllық мерекесіне, айтулы жазушымыз Иса Қапаевтың 70 yıllық мерекесіне, басқа мәнелі істерді ол сүйіп, сағынып келеді анеді. Қарашай Шеркеш Республикадың халық жазушысы Иса Қапаев оның ақында икон елулықпан ен өкінумен ескереді. Бірінші кере Әлби Романовтың ерлағанын Терекіл мектепте естідім. 1991 yılda biz Ediğe Epas'ın bayramşılavına barğan edik. Zalda men Yusuf Sazarukov'pan oltırğan edim. Konsertte köp şiirçiler katnastılar. Әлби Досмамбет Азауылдын Тоғай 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 Су деген ерін ерлаған еді. Залдағылар тыңсыларын қатырып тыңладылар. Әлби ерін ерлап бос болғанда тыңлағанлар тоқтамай бір кесек заман қол соқтылар. Сонда Юсуп маға бас бармағын көтеріп, бізім халықта қайдан да мынадай қарзыналы өнершілер шығадылар. Бұл барысынан де игі ерлады. Соң Әлбиде сонда ерлары көбейділер. Ол кассет етіп те оларды шығарды. Біз бетке бірінші кере келгенде оны телевидение шақырып концерт яздылар. Ол былай киініп келген еді. Сонда менім үйімде тұрған атамның күрпе бөркін бердім. Сол бөркті киіп сахнаға шықты. Соң ол драмтеатрда концерт берді. Менім икон қардашым Муса Бишев менде кассетті тыңлағанда маға бер деп алды. Әлбимен бірге көп ерлерде болғанбыз. 2009 жылда Қазақстанда бірнеше жылдар бойынша Түркияда озатан сабантойларда соң кері ол Түркияға Ноғай шайыры Кадриядың атын Ялова қаласының бір орамына бергенлерінде 2019 жылда болып келді. Бірнеше жыл артта Әлби Құбиұлы өзі туған Күнбатар ауылында шың деп аталған домбырашылар көбін түзген еді. Домбыраларды да балаларға өзі ясаған. Ол бастап 3 жыл артта біздің баспа үйінде бір кішкене концерт көрсетті. Біз де оларды сол заманда соғып алдық.
Озган йыл язда да таада Валерий Казаковтун чакыруу менен Альби шың ансамбли менен бирге Ногай районуна конокко келген эди. Биздин телевидение берген интервью соңу болоягын эч бирөө да билмеген. Бүгүн мен балдарымды Кобанын балдары менен таныштырмага келдим. Оршолоп айтса, Ногай эртеден калган Ногай. Аңлар мен саздар менен шыңдар менен үлөстүрүп таныштырмага бәринде. Ар дайымда күлөмсүрүп, жүзү яйнап жүргөн Альбиимиз жашоодон тайган деген ой сөлгө дейимди акылга жетпейди. Ол бир узакка кетип, сөлүмүнө кайтар деген ой менен жашайбыз. Фарида Сыдахметова, соңку кабарлар. Альби Романовго багышланган халк эсинде жашайт деп аталган көрсөтүүдү бүгүн биздин кечки эфирде карамак болабыз. Тын өнөрдү биздин замансыз өкүнүчлүү дүйнөдөн тайган айтулуу шайырыбыз Кадриядын өнөршүлгүнө багышланган үч топлу икон китеп чыкты. Бул китептин үстүндө үч жыл биздин алимлерибиз филология алимлеринин доктору Насыпхан Суюнова, филология алимлеринин кандидаты Фания Кусегенова кулук эткенлер. Яңы китеп эми анын иштелиги акында Насыпхан Суюнова биздин корреспондент Фарида Сыдахметова менен студияда кабарлашты. Яңғы юлдыз дейміз, не десен, ене сузатты бізім ұғай адабиятқа әкелді Кадрия. Сөздің алдында яуаплық, язатан затың алдында яуаплық, халқың алдында яуаплық. Ене сузатты Кадрия бізім адабиятта беркітті ене сузатты. Кадриядан соң келгенлер сөйтіп язбаса да сөйтіп язбаға керегін біліп бардылар. Кадрия өзін тек мен бір язушыман деп білге ек. Оның өзінің янында болғандар Гамзат Аджигелдиев. Ескіде юғым Амзатхан келсеңе бір лақыр етейік. Ой етпес өрлерге бұ ақсам өнерлі өзіміз етейік дегені бар. Келді ханға язғаны бар. Насыпхан Суюнова мен толы кеңесуді бүгінгі бізім кешкі эфирде қараңыз. Өз берулерімізде біз сыйлы әйелдер ақында ие хабарлай тұрамыз. Сондайлардың бірі сақында алда беруде. Артур М. Алтынай байыслардың үйлері балаларға толы. Ертеңліктен кешке дейін бұл меканда сәбилердің дауазылары тынмайдылар. Бүгінге әйелде 5 бала өседі. Балалар ол үйдің көркі, тұқымның дірегі дейді әйелдің яс иконы Ахмеджан Байысов. Ұғай әйел татым болмаға керек. Әйелдің ішінде икон кішкейіп тыңламаға керек. Ол әйелді нәсіпте болады, нәуметте болады. Икон кішкейіп тыңлаған. Кішкей иконын айтқанын еткен. Яшау сойып түзілген сойып болмаға керек. Байыс тұқым, өрімлі тұқым. Аллаға шүкір мен. Ноғайда бар сөзді со, неті арқадын, аталарын білмей керек деп, мен соғырды білемен. Сонан өзіміздің тұқымымызға терек еткеніз, ол терегіміз бар. Ең икон атамды қол хава деп болған, онан соң өтәқай деп болған, онан соң Эсмәмет. Олардан туған, Эсмәметтен туғанларды өзе білемен, Келендік, Күйік, Сүйіндік. Біз кеткеміз Келендіктен. Күйіктен туған Батыр, Батырден туған менімден ұшқан Шамил. Шамилден туғады менім атам Әлімгерей. Өзі менің кеткен менің ясыларым. Аллаға шүкір, үйімді ерікпей бермейді балларым. Сорыма қуанып, сорыма сүйініп яшаймын. Алла көтір қалқыпса да соны игіліктілер балларыма болсын. Оны баллар қасымызға есе, дәте тегінді өлмейсін, ұзақланғаннан. Сорының сүйіншілеріне зауқыланып яшаған балы етсін. Тәтім болса, бірлік болса, бір-бірісін біліп, сол балалар дені саулықлар берік болып, сүйіншілер көлім болып, яшаған балы етсін. Алтынай бүгін 5 баладың анасы сыңар бір бала болып өскені үшін дайымда икон әйел ақында мұрат ете таған еді. Түнеуіндерде анадың өрметі деген медальмен сауғаланғанымын өктемсейді, ама сәби өстіруімен емтербиялау бек яуаплы іс деп белгілейді ол. Мұрадымда бар еді врач болмаға.
медицинат кылганмын. Ялгыз бала болгонмун, менде бирөөдө буугай жок, касымда кусак болуп, не агам буугай жок, не аптем буугай жок. Балалар көп болсо, бир-бирлерине татым болотлар. Балаларым да жардам этедилер. Атам да, анам да жардам этеди. Аллага шүкүр, эки авамдан эки атам бар. Уна сүйүнөмүн. Касымда сыйда болсунар солар. Балаларыма да опора. Дедушка деген обегаро, бабушка деген де сол. Сау болсунар олар. Авсындарым да көп. Родной деп санаймыз бир-бирлерибизди де. Бир ши, бир ийгилик болсун, бир не болса да, биргемиз всегда, всегда поддержкам бар оларнан. Келек елимизге иконлерибиз саулык болсун. Балаларымызга да со саулык, татымыш. Сөзсүз де балаларды өстүрүүдө, тәрбия берүүдө ясы иконлордун өлүсү де аз тол керек заманда кол созуп жардам этүү ол да иконголук эмблайды яс адамдардын ата-аналары ар дайым яныларында. Икон болсо менде мине хозяин бар. Он аны сыласа мен аны сылаймын. Кыйын ашы. Эки балада бек кыйын карама. Дит нарга бирас тыныш болсун деп Емада эси берселер, бир күн акетемиз, а деп бермейлер. Өзүбүз караймыз деди. Кыйын болсо да бабушкалары өзү карайды. Эк бесикти деп тербетип отуратан. Балалардын атасы Артур айылды бас орунда ата-анасына береди. Солар аркылы жорук тутулады. Айыл берк эмтатым болады деп санайды Артур. Мен жашоомда менин атам-анам биринчи орунда турады. Атамды, анады таңгап билмей керек, көрүп билмей керек. Гироклерден етпей керек. Кайдам. Атаманам мая шоңда бек не болган, дирек болган, а мен аяк үстүнө сагандар. Мен орозат этсем да, кайт этсем да кайтара алакмын яшоомду затларды. Карт болсолар да бүгүнкүндө элем мага ор жардам бек икон жардам этедилер яшоомда. Күч бенде болсун, сөз бенде болсун. Кайдам. Мен өзүмдү бек бай деп санаймын. Төгөрүмдө атаманам бар, кардашларым бар, балдарым бар деп. Ногойда сөзү бар халктын күчү бирликте деп. Айылдын да бас адамы бирлик сылапса, айылды бирлик болуп, татымдык болуп. Сондай кайдам. Айылымды бек сүйөм мен. Халкымды бек сүйөм мен. Кайдам. Колумдан келген затымды айтам мен. Бұрыннан алып Ноғайда икон айел әдеттегі зат болып келген. Әлігі заманда сирек расқаны үшін соңы елларда көп балалы айелердің саны аз-аздан өсіп баслаған. Бұлайда байсылардың татым айеллері көплерге көрім болады. Бұғын біз бұл қаралдының иелеріне насыптен берекетті Еурап аманласамыз. Алимат Матакаева, Расул Бердиев, соңы хабарлар. Сонымен билдирүү бөлүгү өз берүүн бүтүрдү. Мен сизден амандашаман алдыда күн алякында кыска билдирүү. Жакшылык менен калыңыз. Бүгүн кантар айынын 31-нде Карашай Шеркеш Республикада күн аралас булутлу. Черкес каласында кеше ауа 4 градус суук, күндүз 5 градуска дейин көтөрүлмөк. Ногай районунда кеше 4 градус төмөн, күндүз 6 градус ылуу болот.